қазір сіздермен жеті деген есеп шығаратын боламыз бұл махметжанов есептер жинағынан алынған интеграл dx бөлінген үш қосылған бес еселенген косинус x. сонымен міне мына интегралды табуымыз керек екен бұны есептеу үшін бірінші бұл жерде мына косинусты мен қазір тангенс x бөлінген екі арқылы өрнектейтін болсам соны жазайық міне интеграл dx 3 қосылған бес еселенген бір азайтылған тангенс квадрат X бөлінген екі бір қосылған тангенс квадрат X бөлінген екі сонымен мынаны ықшамдайтын болсаңыздар бұл косинус x қа тең яғни бұл жерден енді универсал алмастыруды қолданамыз жалпы тригонометриялық мынандай интегралдар келетін болса универсал алмастыру әдісі дегеніміз бар ол u деп тангенс x бөлінген екіні белгілейміз енді осыдан мен икст өрнектейтін болсам бірінші онда екі жағында тангенс дейтін болсақ x бөлінген 2 ол тең арктангенс u онда x те отырғанымыз 2 еселенген арктангенс u болады енді dx ті табатын болсақ бұл 2 бөлінген 1 қосылған u квадрат du ға тең екен сонымен енді осылардың барлығын орнына қояйық айнымалымыз тұру әдісімен есептеп жатырмыз ғой сонда бұл тең dx тің орнына 2 бөлінген 1 қосылған u квадрат du ды жазайық ал бөлімінде үш қосылған бес еселенген бір азайтылған міне у квадрат ай міне бұл у ғой ал мынау бір плюс у дың квадраты болады сонда бұл міне бір азайтылған у квадрат бір қосылған у квадрат сонымен бұл тең мына у квадрат пен мына у квадраттар қысқарып кетеді яғни ортақ бөлімге келтіреміз ғой мына бір қосылған у квадраттан беретін болса. сонда интеграл екі еселенген д у бөлінген үш үшке мына бесті қоссақ сегіз азайтылған екі еселенген у дың квадраты шығады екен сонымен міне енді бөлімінен екіні шығарып мына алымындағы екімен қысқартып жіберетін болсақ бұл тең интеграл д төрт азайтылған у квадрат ал енді мен бұны бірден есептей алам. интегралдар кестесінде мәні бар бұл интегралдың ал егер оны ұмытып қалған жағдайда оны бірден екі бөлшектің қосындысына жіктей салайық бұл сонда тең міне төрттен бір интеграл бұның бәрін ауызша да есептесеңіздер болады немесе жазып екі азайтылған у қосылған бір бөлінген екі қосылған у болады екен д бұл оңай болғаннан кейін мен бұны бірден ауызша есептеп кете салдым ортақ бөлімге келтірсеңіздер алымында төрт шығады сонда төрт пен мына бөлімдегі төрт қысқарып мына төрттен бір содан шығып отыр ал енді осыны жеке жеке есептейтін болсақ төрттен бір мына жерден минус л деген шығады минус л екі азайтылған у ал бұдан сәйкесінше қосылған л екі қосылған у плюс c бар сонда бұл тең төрттен бір л екі қосылған у екі азайтылған у қосылған c енді жауапты сіздерде X арқылы берілген ғой бастапқы интегралымыз X еді енді мындан у тұр демек онда кері алмастыру жасаймыз улардың орнына тангенс X бөлінген екіні қойсақ бұл тең сонда төрттен бір л екі қосылған тангенс X бөлінген екі екі азайтылған тангенс X бөлінген екі және бұл модулі на модулін ұмытып және қосылған c. сонымен міне мына интегралымыз аяқталды